Бүгін архившілер күні. Айтулы мерекеге орай Қонаев қаласында архив тарихымыздың темірғазығы атты салтанатты шара өтті. Басқосуда бірқатар сала мамандары марапатталып, жылдық жұмыс қорытындыланды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Архив күні 2020 жылдан бастап, 3 жылдан бері аталып өтіп келеді. Айта кетсек, 1998 жылы дәл осы күні елімізде тұңғыш рет ұлттық архив қоры жайлы заң қабылданған. Салада кәсіби мерекенің белгіленуі архив мамандарының мерейін анағұрлым арттыра түсті. Осылай деген басқарма басшысы шара басын өз құттықтауымен бастады. Тарихты жасайтын азаматтар бар, адам бар, бірақ оны сақтайтын отырған сіздер мен біздер деп айтамыз. Шынымен де үлкен алғыс айтамыз. Еңбектеріңіздің көбісі бағаланбайды деп айтасыз, дей тұрғанымен де еңбектеріңіздің еселенбектеріңіз деп айтамыз. Сондықтан да аман болыңыздар, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Айта кетсек, Алматы облысында бір мемлекеттік архив және оның әр өңірде 10 филиалы жұмыс істеп тұр. Онда тер төгіп жүрген 127 маман бар. Ал облыс аумағындағы барлық мемлекеттік мекемелерден шыққан құжаттар осы қорларда сақтаулы. Жалпы филиалдарда 3000-ға жуық қор, 900 мыңға жуық сақтау бірлігі тіркелген. Ал соңғы жылдары қолға алынған цифрландыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр, дейді мамандар. Қазіргі таңда цифровизацияға байланысты архивтерде электрондық архив деген бағдарлама бар бізде. Цифрлық деңгейде 0,6% құжат қазір цифрланды. Біз 20 жылдан бастап осы сканерлік аппараттарды ала бастадық. Архив саласында архив 2025 деген бағдарлама бар. Соның негізінде осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Архив өткеннің ескерткіші, ал сала қызметкерлері тарихымыздың тамыршысы, құнды құжаттардың шын жанашыры, еңбектері ерен. Бұл күні кәсіби мерекеге орай бірқатар сала майталмандары марапатталды. Олар мәдениет және ақпарат министрінің сондай-ақ облыс әкімінің әрі басқарманың алғыс хаттарын алды. Оған қоса архив және мәдениет саласының үздігі еңбек озаты төсбелгілерін тағынғандары да аз емес. Араларында Ұйғыр ауданының архившілері үздік филиал атанып, 300 мың теңге сыйақы еншіледі. Ең бірінші осы біздің басшыларымызға көп рахмет айтқым келеді. Осылай бізге үздік марапат беріп жатқанына, архив саласына көңіл бөліп жатқанына, негізі архив саласы өте маңызды сала деп есептеймін. Біздің архив деген ол біздің тарихымыз, біздің ата-бабаларымыздың тарихы. Мемлекетті білу үшін бірінші тарихын білу керек деймін. Тарих біздің архивтен басталады. Сол себептен енді осы марапатпен тоқтап қалмаймыз, одан да жақсы жұмыс істеуге тырысамыз. Барлықтарына көп рахмет айтқым келеді. Белгісіз тарих беттерінің куәсі болған құжаттарды сақтап, халыққа жеткізіп отырған архивистеріміздің бүгінгі кәсіби мерекесі құтты болсын. Шын жүректен құттықтаймын. Біздің істеген еңбектерімізді елеп, ескеріп, осылай марапаттап жатқанына үлкен рахметімді білдіремін. Салтанатты шара соңы өңір өнерпаздарының концерттік бағдарламасымен жалғасты. Айта кетсе, келесі жылы Қонаев қаласымен Балқаш және Іле аудандарында су жаңа архившілер үйі салыну жоспарланған. Құрманжан Қасымжанұлы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы.